Қойсы тағы да, а? Давай шығып көрейін. Күн болды, таң атып қалғанда. Опа. Мынау не қаты, а? Зомбилер шашады. Жарайды, олар байқамай тұрғанда тез кіріп кетейін. Ойна, отыр, жатып алайын да. Көмектесіңіз, мен Голем. Аты Голем дейді. Әрі қарай жаза алмаған ау деймін осы. Голем. Мен қандай екенімді айтам. Қайда екенімді деген шығар. Қайда екенімді айтам. Жаман жителдер алып кетті. Көмек дейді. Давай, давай, давай. Аты Голем дейді. Асқыр дейміз. Жарайды. Оған кейінірек баратын шығармыз. Ашылса енді. Давай. Тура менің үйіме алуға тастапсың. Жақсы. Оп. Көбісінде осындай балта алып жүру керек. Әйтпесе жаман болады. Şey dostlar, давай керекті заттардың бәрі осы маған. Кейін жарып жіберетін шығармын. Киіп алайын. Заттарын дұрыстап жөндеп алайын. Міне, опа, опа. Динамит, тентиді алып алайық. Киіп алайық үстімізді. Ал кеттік. Кішкене ұйықтап тұрғанымда бір жарайды. Не болса да көмектес деп отыр ғой. Осы есік қиындай. Осы есікті ауыстыру керек, шіріп кетіп еді. Тағы тура осыны біреуін алып келу керек. Ей, не болды? Мен мысалға бір нәрсе болғандай ол. Либо бір нәрсе болған шығар. Голем біткеннен кейін көңілі түсіп кеткен шығар. Жарайды, оның қайда екенін анықтау керек. Тергеу керек бұны мен оның. Тергеу керек. Ол жақтарда бұрын шаман жителдер тұрушы еді. Оу, күшік. Жарайды, оны бермей. Ана кімдерді құтқару керек. Көп големді алып кетеді осылар ше. Әсіресе көбін алады. Қаяқта еді олар? Есімнен шығып тұрғанын қарашы. Мынақта ма еді ол? Ең бастысы ауылдан адасып кетпеу керек. Ай, ана жерде не? Голем. Голем не болды, ей голем? Менің досым алып кетті ғой. Жарайды, мен сенің досыңды тауып беремін. Ол кетіп қалмаса егер. Ол басқа кетіп қалады ғой бірақ. Давай, ол жақтарға бару керек маған. Давай, іздестіру керек. Қаяқ? Зомби. Бері кел. О, өртеп жібердім оны. Мә саған. Мә. Тістеме. Мә саған. Ух. Жаңа иттер айда, жаңа иттерді үйретіп алу керек маған. Әйтпесе мен оларды бір өзім шеше алмайтын сияқтымын. Бір проблема сол, проблема сол. Қайда жаңағы күшіктер қайда, иттер. Жарайды, кейін келген соң көреміз. Ана, жаңа бір ит келіп тұр. Давай соны жүгіріп барып тез үйретіп алайық. Ух, шашып кетті ма? Кеттік. Жүр, артымнан жүр. Келе тұрсың артынан үйретіп алдым. Опа, секірейін. Түсіп кеткен жоқсың ба? Мықты сияқты өзіне түріне қарағанда телепорт жасап жүр маған. Жарайды, ол маған керек емес. Мен аналарды тауып алуым керек. Все болмайды. Ойбой. Мына мыналар ғой. Давай, барайық. Қойып қолымызға. Тыныш барайық. Мен мыналарын байқамайды ғой дұрыстап. Көздері ана деймін деймін де. Оп, сен бе жазған? Йо. Давай шығып кет, аналар көрмей тұрғанда. Давай. Міне қыр, голем. Голем өртеп жібердім, кешір. Давай, одан қашуымыз керек. Уф, екіншісін құтқаруым керекпін. Өзімді құтқаруым керекпін, әйтпесе күшігім итім өлтір. Көрсетемін сендерге итті өлтіргенді қандай болды. Нені көрсететінім, не көрсететінімді қараңдар. Мә, соғып болсын. Жеп алайын. Кеттік, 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 кеттік. Тез ана големге жетіп, ана големді құтқару керек. О, келдің ба? Я, тез, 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 тез сындыру керек. Тез, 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 аналар келіп қалады қазір. Бол, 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 бол. Тез, тез, голем, қаш. Олар жемей кетпеймін. Не? Шық та қаш, тағы да құрман болып қаласың. Осының ішінде қалатын боласың. Давай, кетейік. Сағыр көз екен. Ол жақта да күшіге дейтін шығармын. Опа, опа деп мініп алайын. Оп. Неғырсың сен? Сөйлемейтін не бар осылар? Вау, ұшып жүр ғой анау. Анау. Соғып болсын. Ай, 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 ай. Мә саған, мә саған, мә саған, мә саған. О, жоқ. Бастығын өлтіріп қойды, маған шабуылдай береді. Ай, ай, ай. Ай, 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 ай. Ай, не болып кетті, басым айналып жатыр. Атаковать етіп жатыр ғой олар маған. Не болды? Қайшы қайда? Қайшы. Мен қайшымды көрдім. Міне сауап болсын деп. Менің қайшымды. Бірақ мынау кетпейтін сияқты. Ой, менің қайшымды көрген жоқсың ба деймін. Болды, тасташы келді. Осы жерде отыра тұрайыншы. Келейін. Қалай өтіп барамын. Үйде жатып демала тұрайын. Ей, бұл не не дауыс бұл? Не ойлаймын, Майнкрафтта намаз оқитын болған ба мыналар? Ей, кімдер екен бұлар? Кім? Так, так, радионы қосайық. Келесі жаңалықтар. Бүгін бізге бір адамды големді құтқарып алып, оларға деген нәлет деген біреулер жасапты. Олар ол адам бастығын өлтіріп қойып, сосын оған шабуылдайын деп шетелдерге барайын деп жатыр екен. Қап. Не істесем болады енді, а? Түсініксіз, түсініксіз. Жарайды. Ойлану керек. Ойлану керек. Жарайды, телефонымды алайыншы. Оп. Алло, не болды? Бізге келген, біз жаққа налет жасап жатыр еді, досым. Көмектесесің бе? Әрине, әрине, көмектесемін ғой. Көмектескің келсе енді. Големдерді жіберемін, големдерді. Басқа өзім бара алмаймын. Қолым тимейді. Жарайды, жарайды. Жарайды, соткам соғып қоя салайын. Қашан жібереді екен, а? Жарайды, кейін жіберетін шығар. Оп! Олар әлі кетпеді ма?